Еліміздің кондитерлік өнеркәсібі ойдағыдай дамып келеді. Сарапшыларда, өнімдерді тұтынушыларда бұл пікірмен келіседі. Және статистикаға сүйенсек, көрсеткіштер қуантады. Кондитерлік бөлімде жұмыс істейтін сатушылардың пікірінше, жергілікті өнімдерге деген сұраныс жоғары. Қазіргі таңда Қазақстанда өндірілген тәтті тағамдар өте жоғары сұранысқа ие. Біздің сатып алушылар біздің дүкендерімізге келгенде ең алдымен осы отандық өнімді сұрайды. Ресми мәліметтерге сүйенсек, ішкі нарықтың 60%-ын жергілікті өнім өндірушілер қамтамасыз етіп отыр. Көрсеткіш бұдан да жоғары болушы еді. Алайда Ресей мен Украинадан жеткізілетін өнімдерді қазақстандық тұтынушылар жақсы көреді және жиі сатып алады. Бұл саланың дамуына жоғары бәсекелестік ықпал етті. Жергілікті өнім өндірушілерге бизнесін сақтап қалу үшін бәсекелесіп отыруға жет болды. Кондитерлік өнеркәсіптің тұрақты дамуы басқа да салалардың ілгері жылжуына әсер етуі тиіс. Мәселен, кәмпиттер мен зефир шығарудың арқасында қант өндірісінің көлемі артады. Ал еліміздегі печенье өнеркәсібі басқа да ұннан жасалған өнімдер сияқты жергілікті ұннан жасалады. Әдетте кәсіпкерлер ерекше кондитерлік өнімдерді дайындау үшін шикізатты сырттан әкеледі. Біз Гана мен Конт-Ивуарда шығарылған ең жақсы какао бұршақтарын қолданамыз. Оларды өңдеудің толық циклы бар. Оны қуырудан бастап, дайын шоколадқа дейін шығарамыз. Қазақстанның кондитерлік өнеркәсібіне тұтынушылар тарапынан сұранысқа ие болуға не көмектесті? Неліктен қазақстандық зауыттар ішкі нарықты толықтай бақылауға алу қажет емес деп отыр? Осы және өзге де мәселелер туралы өнеркәсіп бағдарламасында. Егер осыдан 20 жыл бұрынғы жағдайды еске алсақ, ол кезде жағдай мүлдем басқаша еді. Дүкен сөрелерінде әсіресе Ресей мен Украинаның тәттілері толып тұратын. Алайда жергілікті кондитерлік өнеркәсіп ілгері жылжып, дами бастады. Қысқа мерзім ішінде тұтынушылар тарапынан сенімге ие болып, ішкі нарықтың 60%-ын қамтамасыз етіп отыр. Жыл сайын тәттілер шығаратын зауыттар ел бюджетіне 12 миллиард теңге салық төлейді екен. Шикізат өндіріске түскеннен кейін өңдеудің бірнеше сатысынан өткізіледі. Алдымен шикізат өндіріске дайындалады. Осы кезеңдердің ішінде ең негізгісі 4-шісі. Себебі өнім суытылып, саудаға жіберіледі. Бұл өнеркәсіпте отандық шикізат қолданылады. Қант пен ұн, май өнімдері. Еліміздегі зауыттарда шикізатпен қамтамасыз етуге жеткілікті. Қазақстанда тәттілерді шығаратын 40 мекеме бар. Олар өнімдерді ішкі және сыртқы нарыққа да шығарады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы мәліметтеріне сай, қазақстандық өнім өндірушілер ТМД мемлекеттері арасында өндіретін өнім көлемі жөнінен 3-ші орында тұр. Жылына еліміз 180 мың тонна кәмпит пен зефир шығарады екен. Қазақстаннан сәл көбірек Украина өндіреді. Алғашқы орында Ресей, көршілес мемлекет шамамен 2 миллион тонна тәтті өнімдерді шығарады. Алайда Қазақстан какао бұршақтары мен жаңғақтарды импорттайды. Сондықтан еліміздің кәсіпкерлерінде шығындар сәл көбірек. Статистика көрсеткенде ел тұрғындары тарапынан тәттілерге деген сұраныс артып жатыр. Если смотреть на статистику, производство кондитерских изделий увеличивается ежегодно. Егер статистикаға көз жүгіртсек, кондитерлік өнімдер өндірісі жыл сайын артып келеді. Мысалы, 2017 жылы кондитерлік өнімдер өндірісі 10%-ке ұлғайды. Орташа алғанда әр қазақстандыққа 10 келі отандық кондитерлік өнім тиесілі. Солтүстік өңірлер басқа аймақтарға қарағанда бұл өнімдерді көбірек тұтынуы мүмкін. Бұл табиғи климаттық жағдайға байланысты. Ввиду природно-климатических условий потребляют более калорийную пищу. Бүгінгі таңда кондитерлік өнімдерді шығаратын 40 мекеменің ішінде үшеуі ішкі нарықты толықтай өніммен қамтамасыз етіп отыр. Және олар 10 мың қазақстандықты жұмыспен қамтамасыз етіп жатыр. Осы саланың тұрақты дамуы елімізде жұмыссыздық мәселесін шешуге де өз ықпалын тигізіп отыр. Кәмпит өндірісінде қол еңбегі қажет. Жұмыс берушілер өз нысандарын жыл сайын модернизациялау барысында процесті автоматтандыруға емес, жұмысшыларды үйретуге басты назар аударып келеді. Мы отправляем наших сотрудников на практику и обучение дальние зарубежье. Біз мамандарымыздың Германия мен Австрияға оқуға және тәжірибе алмасуға жіберіп отырамыз. Жабдықтарда жұмыс істеуде студенттерге дуалды білім беру бағдарламасы бойынша оқытамыз. Мұның нәтижесі де бар. Студенттер бізге оқып, жоғары технологиялы жабдықтарда жұмыс істеуге дайын келеді. Біз бірнеше рет сайыстардың жеңімпазы атандық. Бізге ең жоғары марапатымыз президенттің алтын сапа сыйлығы. Оны біз өткен жылы жеңіп алдық. Сапа, которым мы получили в прошлом году.
Қазақстанда шығарылатын тәттілер қазір брендке айналды. Біздің шоколадтар және кәмпиттер шетелге сыйлық ретінде шығарылып жатыр. Бизнеске қысқа уақыттың ішінде отандық өнімдерге деген қызығушылықтар тұруға мүмкін болды. Халық қазір дүкендерден жергілікті өнімдерді жиі сұрап сатып алады. Қазіргі таңда Қазақстанда өндірілген тәтті тағамдар өте жоғары сұранысқа ие. Біздің сатып алушылар біздің дүкендерімізге келгенде ең алдымен осы отандық өнімді сұрайды. Сатып алушылардың түр-түрі болады. Кейбіреулеріне өте маңызды, өз елімізде шығарылған ба жоқ па, кейбіреулері шетелдікі ма деп сұрайтын адамдар болады әрине. Бірақ ең алдымен адамдардың сұрайтыны өзіміздің отандық әрине өнімдер. Жалпы егер де біз қайбір өнім келсе де 100%-ның ішінде 100%-ы сатылады. Сәйкесінше белгілі бір тауардың үлесін номенклатурасын мынау көбірек алынады, мынау азырақ алынады деп айта алмаймыз. Өйткені келген отандық тауардың қайсысы болса да өтеді. Бүгінгі таңда саланы мемлекетте қолдап келеді. Бұл шаралар өнеркәсіп аяққа тұра бастаған кезде де қолданылды. Қазір де бар. Экономиканың басқа секторларымен салыстырғанда, кондитерлік сала өз еркімен дамып келе жатқан кәсіпке ұқсайды. Алайда бұл бизнесте кейбір құралдарға байланысты дейді сарапшылар. Как и другие отрасли Казахстана, кондитерская отрасль, конечно, зависима от государства. Қазақстандағы басқа да салалар сияқты кондитерлік кәсіп мемлекет тарапынан қолдауға тәуелді. Оларға инвестициялық субсидиялау, ұзақ мерзімге берілетін арзан несиелер, инвестиция салу кезінде шығындардың жартысын жабу, кондитерлік мөлшерлемені субсидиялау сияқты қолдаулар қажет. Көпшілігі өз бизнестерін ашқанда алдымен ішкі нарыққа жұмыс істейді. Содан кейін сыртқы нарыққа шығуды жоспарлайды. Осы ретте мемлекеттің қолдауы маңызды. Рынки. Здесь как раз-таки очень важна поддержка государства. Кондитерлік өнімдер бірінші кезекте қажетті өнімдер тізіміне кірмейді. Алайда бұл жиі сатып алынатын тауарлар қатарында екені белгілі. Әсіресе мереке кезінде өнімдерге деген сұраныс артады. Зауыт өкілдерінің айтуынша, өнім өндіру көлемінің ұлғаятын кезі жаңа жыл мен Наурыз. Осы күндері қазақстандықтар тәттілерді жаппай сатып алады екен. Сонымен қатар өнімдердің қораптары қызықты стилде жасалуыда тұтынушы тарапынан назар аудартады. Сарапшылардың айтуынша, кондитерлік өнім өндірушілер тек сапалы өнім шығармай, оны тиімді сата білетіндігін ерекше айтып отыр. Ресми мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы елімізде өндірілген тәттілердің 52 мың тоннасы Ресейде, Өзбекстанда, Қырғызстанда, Чехия мен Германияда және Біріккен Араб Әмірліктерінде сатылып кеткен. Все мы привыкли к большому разнообразию кондитерской продукции на рынке. Барлығымыз Қазақстандағы кондитерлік өнімдердің әртүрлі болуына үйреніп кеттік. Елімізде Ресей өнімдері көп. Егер ұннан жасалған тәттілер туралы айтар болсақ, әр өңірде оны шығаратын отандық өндірушілер бар. Импорттың кішігірім бөлігі Ресей мен Украинадан әкелінеді. Тәтті өнімдерге қатысты да айтар болсам, мұнда да Украина өнімдері бәсекелес. Мұның барлығы осы сала кәсіпкерлеріне дамудың жаңа тәсілдерін іздеуге итермелейді. Олар барлық технологияларды жоғары деңгейге көтерді. Шикізаттың сапасын бақылап, қандай өнім жасалып, шығарылатынын қадағалады. Жаңа стандарттар енгізіп, өнімдердің сыртқа қорабын қызықты жасап шығару үшін тыңғылықты жұмыс істеді. Және маркетинг бағытындағы шаралар салаға көтерілуге мүмкіндік берді. Активную маркетинговую работу с потребителем. Это все позволило отрасли встать. Наши кондитерские предприятия могут и на 100% закрыть местный рынок. Еліміздің кондитерлік фабрикасы ішкі сұранысты толықтай қамтамасыз ете алады. Алайда тұтынушыларда таңдау болуы тиіс. Сондықтан нарықта импорттық өнімдер де бар. Қазақстан кондитерлері өндірістің әр кезеңінде сапалы шикізатты пайдаланады. Өнім шығарған кезде әдетте қант, май өнімдері қолданылады. И другие продукты, которые используются при производстве кондитерских изделий. Қазақстандағы кондитерлік өнеркәсіп тұрақты дамып келеді. Шетелдік өндірушілер тарапынан жоғары бәсекелестік бар. Бұл отандық компанияларға бір дәрежеде тоқтап қалмай, ары қарай дамуларына ықпал етеді. Нарықтық экономика осылай жұмыс істеу керек. Алайда іс жүзінде экономиканың басқа салалары кондитерлік өнеркәсіп сияқты әрекет ете алмай отыр. Алайда ол үшін тиісті жағдаймен шикізат қажет.